Орталық сайлау комиссиясы президентке үміткерлердің Конституция және конституциялық заң талаптарына сәйкестігін тексеріп жатыр. Бұл жұмыстар 21 қазанға дейін жалғасады. Кейін үгіт насихат жұмыстары басталып, ол 18 қарашаға дейін жүргізіледі. Ал 19 қараша тыныштық күні болса, 20 қараша сайлау өтеді. Ел тұрғындары алдағы саяси науқанға дайын ба? Қазақстандықтардың өздерінен сұрап білген едік. Я мен бұл сайлауға барам, себебі президент сайлауы біздің еліміздегі аса маңызды оқиға. Бұл сайлауға барып, өз таңдауымды жасауымды мен өзімнің азаматтық парызым деп білемін. Я мен осы жылғы сайлауға барам, себебі бұл біз үшін осы саяси аса маңызды деп білемін. Сондықтан барып өзімнің даусымды беремін. Да, конечно, я пойду на выборы, вот как и все нормальные люди, пойдем на выборы, будем выбирать. Білмеймін, әлі ойланып тұрмын, барам ба, бармайым ба. Енді Қазақстанның кәдімгі әрбір азаматының міндеті деп ойлаймын. Я бару керек. Өзіңнің ойыңды айтуың керек қой. Мен сайлауға қатысамын, себебі Қазақстан әрбір азаматының парызы, даусымды беремін. Қарсылығымыз жоқ, барамыз, қатысамыз. Мүмкіндігімізше барамыз, қатысамыз. Жақсы сайлау ол өте жақсы нәрсе.